En'am suresinin 66. ayeti. Estaizu billah. Ve kezzebe bihi kavmuke ve huvel hak. Kul lestu aleykum bi vekil. Sadakallahul azim. Hakikat bola tura kavmin seni jalganga çıkardı. Olarga senderge vekil emesmin dep ayt. Ey Muhammed dep keled. Jäne galımdar aytat, senin yelin osı Kurayş. Sen osı dağvatı jasağan uaqta sen alıp kelgen Kur'an'dı olar ne istedi Kurayş? Jokka şıkardı deydi. Öz kavımın seni jokka şıkardı deydi. Sen olarga ben senderge tek kana bir baklaushı jene eskertuşim dep ayt deydi. Jalpı imam Kandahlawi'da keled nemese osı ayattar tüsken uaqta galımdar aytat paygambarımız osı ayattardı öz kavımı Kurayş'a okup, dağvat kılıp bastağan uaqta olar ne istedi? Birden bu Kur'an'dı jokka şıkarıp, keleke mazak kılıp, senin paygambarlığın ötürük. Bizge onday kulakka kirmeytin ağır sözlerdi aytpa dep paygambarda ne istedi? Bir neşe merte ağır sözlermen paygambarlığın jokka şıkarıp. Abu Nuaym degen kisi, sol kisi osa hadisti rivayet etet. Akesinin bauri Abu Talib özünün korğauna algan atasından кейін пайғамбарымызды. Сол діннің алғашқы тұстарында ол кісі химая дейді, өзінің қорғауына алып пайғамбарды қорғайды. Бірақ бір деректе мұсылман болды дейді, бір деректе мұсылман болған жоқ дейді. Сол Әбу Тәліптің алдына Құрайштың ең үлкен атақтылары келіп, осы аяттар түскен уақытта пайғамбарға келіп, "Ей пайғамбар, ей Әбу Тәліп, сенің бауырының баласы Мұхаммед ауыр сөздер айтып жатыр. Біздің өзіміздің ата дініміз бар. Ол неге сандырақтайды деп осындай ауыр сөздер айтады. Сен оны тый дейді. Біздің ісімізге араласпасын дейді. Қағбаға келіп, бұттарымызға қарсы үлкен-үлкен ауыр сөздер айтпасын дейді. Сонда атасының, яғни атасы бауырының, әкесінің бауыры Әбу Тәліп өзінің қартайып бара жатқандығы, өмірінің соңғы сәттер екендігін сезіп, мен кетсем де бауырымның баласы Мұхаммед қорғаусыз қалады. Мен оған алдынан бір өтіп ескертейін дейді. Сонда Ақил бен Абу Талиб өзінің баласы ақылды дереу пайғамбар Мұхаммедті шақыр дейді. Бауырының баласы көкең Мұхаммедті шақыр дейді. Пайғамбарды жүгіріп барып іздейді қаланың шет жағына Меккенің. Сонда пайғамбарымызды бір шаршаңқы түрде көреді. Сол пайғамбарға келіп сені әкеміз Абу Талиб шақырып жатыр дейді. Дереу екеуі бара жатқан уақытта пайғамбарымыздың соншалықты осы аяттар түсті. Пайғамбарлық келді. Бірақ дінді дағуаттап, осы пайғамбарлық насихаттап жатқан уақытта ауыр сөздер айтты. Сен сиқыршысың, сенің айтып жатқаның барлығы біреудің жазып берген жазуы. Сен пайғамбар емессің, сен бір сиқыршы, сен бір сондай палшысың, балгерсің деген сияқты сөздер айтады. Пайғамбарымыздың шаршаңқы түрін көреді. Сонда жаңағы кісі айтады, Ақил деген кісі, пайғамбарымыз соншалық шаршағандығы күннің аптап ыстығында көлеңке жер іздеп жүретін еді дейді. Бірақ ол жерлерде көлеңке жоқ еді дейді. Екеуі Абу Тәліптің алдына барған уақытта Абу Тәліп осы сөздерді айтады. Меккелік мүшриктер, Құрайштың ең үлкендері осындай талап қойып жатыр. Сен бұл нәрсені мүмкін жиыстырарсың дейді. Сонда пайғамбарымыздың жауабы, "Ей көкем" дейді, "әкемнің бауыры" дейді. "Оң қолыма айды, сол қолыма күнді, немесе оң қолыма күнді, сол қолыма айды ұстап берсе де, алып берсе де, мен бұл міндетімнен бас тартпаймын" дейді. Бұл вазипамнан, бұл міндетімнен бас тартпаймын дейді. Сонда соңында пайғамбарымыздың көзінен аққан жастарды көріп, көкесі Абу Талиб айтады, "Сен ақиқатты жағындасың, сен ақиқатты айтасың" дейді. "Сен өз қызметіңді, өз міндетіңді жалғастыр, мен сені өз қорғауымда өмірімнің соңына дейін сені ұстаймын" дейді. Сонда пайғамбарымыз осы көкесінің арқасында көптеген сахабалардың саны әжептәуір кеңейеді. Мұсылмандардың саны артады. Бірақ жаңағы хадисті жеткізіп жатқан кісі айтады, пайғамбарымыз қаншалықты қиындағы сәттері ол алдындағы сәттер емес, Әбу Тәліп қайтыс болғаннан кейін басталды дейді. Яғни химая дедік қой, қорғауына алды. Әбу Тәліптің жасы жетіп қайтыс болған уақытта олардың ақымақтары, небір Құрайштың атақтылары келіп, пайғамбарымыз намаз оқып тұрып, дінді жайып жатқан уақытта келіп топырақ шашатын беттеріне. Бірақ пайғамбарымыз үндеместен дұға қылып үйіне қайтатын. Сонда бір қыздары деп келеді, қайсы қыз екендігі айтпайды. Бір қызы келіп үстіндегі топырақтарды, бетіндегі құмдарды алып жатып және жылайды дейді. Сонда қызына айтқан сөзі, "Сен жылама,
міндетті түрде әлбетте Алла Тағала сенің әкеңді қорғайды дейді. Сенің әкең пайғамбар, пайғамбарды Алла Тағала өз қорғауына алған деп, пайғамбарымызбен қоса қызы да жылаған дейді. Өткені Әбу Тәліп қайтыс болғаннан кейін олар сол істеген істерін одан сайын үдеткендігі айтылады. Қиындықтың үстіне қиындық жасағандары айтылады. Міне, сол себептен құрметті жамағат, осы аяттар пайғамбарымызға ең алғашқы түскен уақытта қауымы не істеді Құрайш? Жоққа шығарды. Міне, сол себептен пайғамбарымыздың әрбір осы Құрандағы аяттары бір-бір себептерімен түскен. Алла Тағала баршамызға осы аяттарды естіп, үйреніп, амал қылуды нәсіп етсін. Пайғамбарымыздың лайықты үмбеттерінен болуға жазсын. Уа ахиру дауана, әнилхамдулиллахи роббиль алямин. Аллаһу